бүгін тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбекқызы. Әріптесін үш тілділік жүйесін енгізгені үшін сынға алған мәдениет және ақпарат министрі өз сөзінен бас тартты. Айта кетейік, мәдениет министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы қоғамдық кеңес отырысында білім министрі Ерлан Сағадиевті сынап, ақылдаспай шешім қабылдады деген болатын. Тіпті үш тілділікті енгізбе деп кімдердің жалынғанын да жайып салғанды. Министр Мұхамедиұлының бұл айтқаны ақпарат агенттіктерінде, әлеуметтік желіде тарап кеткен болатын. Ал енді бүгін елордада өткен жиында мәдениет министрі есеп беру барысында бұл сөзден бас тартып, жаңылыстым деп шалқасынан түсті. Сәлима Білденова баяндап береді. Мәдениет министрінің бұл қайсасқаны әріптесін үш тілділігі үшін әбден сынап ойын жариялады да енді өз сөзінен бас тартып отыр. Арыстанбек Мұхамедиұлы білім министрі Сағадиевті үш тілділік жүйесін ақылдаспай енгізіп отыр деп сынағанымен қоймай, тіпті оған кімдердің жалынғанын да жайып салғанды. Енді журналистер звонит етті, үш тілдікті жаңа моратория болды ма, болған жоқ па деп, да? То елбасымыз айтты, августовский совещанияға сен үш тілдікті енгізуді біз әзірше ойластыруымыз керек деп. Мен сөзбе сөз болған затты айтып бердім. А негізінен біздің академиктердің сондай ұсыныстары болды. Қазіргі кезде әдебиетпен, қазақ тілімен әдебиетті біріктірмек деген бірнеше Нұрлан Оразалин, Мырзатай Жолдасбеков азаматтар осы жерде сұрасаңыздар болады. Ал бүгін мәдениет министрі ол жиында білім министрі болды деп жаңылыстым деп шалқасынан түсті. Бұл жерде былайша айтқанда білім және ғылым министрлігінің үлкен несі енді бұл образық болды. Депутаттармен отырғанда енді біз ойладық ол кісі отырған шығар деп. А былай келгенде ол жерде білім және министр жоқ болды. Енді мен ол жерде былайша айтқанда бір қателікті жібердім. Сенаторларда үш тілділікке көшу әлі ерте деген пікірмен бөлісті. Оным бүгін, именно бүгін істеуді, мен әлі оған шын айтса, біз әлі дайын емеспіз деймін. Біз әлі дайындауымыз керек оған. Үш білім, үш тілді. Мен үшінші тілді. Мен өзі кішкентай балам айтам, 5-ші класта қойды. 3-ші класта қойды. 3-ші класта не беремін. Айтады маған әлі. Аташка, біз маған не алатын болсақ дейді. Бізде мектепте класта отличник болып қалады дейді. Мектеп табалдырығын енді ғана аттаған балаға қазақ, орыс, ағылшын тілінде қатар білім беру жүйесі қаншалықты тиімді? Жалпы білім саласы үш тілде оқыту жүйесіне дайын ба? Бұл сұрақтар қоғамда кеңінен талқыланып, пікірталас тудырып жатқаны баршаға мәлім. Білім министрі Ерлан Сағадиев креслосына отырысымен-ақ мәселені осыдан бастады. Ал еліміздің зиялы қауым өкілдері әліппені енді танып жатқан баланы бірден үш тілде оқытуға қарсы. Себебі бұл орайда мемлекеттік тіл, қазақ тілінің аясы тарылып қалады деген қауіп бар. Тіпті зиялы қауым білім және ғылым министріне бірнеше рет ашық хат жолдап тоқтатуын сұраған болатын. Алайда Ерлан Сағадиев үш тілде білім беру реформасын бастап кетті. 2019 жылы еліміздің барлық мектебі үш тілде білім беретін болады. Әселім Әбілденова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Орал қаласына Еуразия мен достық даңғылдарының қиылысында көлік қозғалысы тоқтатылды. Себебі күрделі жөндеу жұмыстары дәл осы тұсқа жетіп жатыр. Қос даңғылдың түйіскен жермен бір мезетте төрт тарап бойынша техника өтетіндіктен түсетін салмақ жоғары. Жөндеуге орай облыс орталығының кейбір жол қиылысында бейнебақылау қондырғылары ажыратылып тасталған. Қазір қаланың басты жолдарымен жүру мүмкін емес, өйткені уақытша жабылған жолдарда қайнаған жұмыс, гүрілдеген техника. Біз қазір қаламыздағы басты деген даңғылдар Еуразия мен достықтың қиылысында тұрмыз. Бұл жерде қазір төрт тараптан да қозғалыс тоқтатылған. Ескі қиылыстағы тас шамылғы толықтай алынып тасталып, оның орнына темір тор төселіп, сымалақ қойылыпты. Мердігерлердің айтуынша, бұл технология жаңа жамылғының берік орналасуына септігін тигізбек. Торкөз жолдың ауыр салмаққа шыдамай жарылуының алдын алады, дейді мамандар. Достық даңғылының бойында жөндеуісі биыл ала көктемінен басталды. Ондағы мақсат қара күзге дейін жоспарды толық әрі сапалы орындау болатын. Бүгінгі таңда Достық даңғылы мен Еуразия даңғылы екі қиылысын деген біздер жол деген жұмыстарын, жол жөндеу жұмыстарын өткізумен байланысты көлік қозғалысын тоқталдында. Осы деген жұмыстарына 2-3 күн жоспарлап отырмыз. 2-3 күн кейін жаңағы мына қиылысы ашылып, жол көлік ұйымдастырамыз. Бірнеше жолдың бір мезетте жабылуы жұмысты жеделдетуге ықпал етеді деп күтілген еді. Алайда қазір жүргізушілер үлкен қолайсыздықты бастан өткеріп жатыр. Дороги все перекрыты,
Қазір жолдардың бәрі жабық. Ұзақ уақыттан бері жөндеу жасалып жатыр. Үнемі кептеліс мүлдем ыңғайсыз. Таңмен асыққанда айналып өту керек болады. Тағы да кептелісте ұзақ тұрасың, жұмысқа да кешігесің. Ал жаяу жүргіншілер жолаушы көліктерінің қай жермен жүретіндігін білмейді. Ал Еуразия даңғылының көлік жолына 600 миллион теңгеден астам ақша бөлінген. Бұдан өзге инженерлік желілерді жаңалау ісі де осы маусымда атқарылуы тиіс. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравырев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Орал қаласында психоневрологиялық ауытқулары бар жандарға арналған медициналық әлеуметтік мекемелер жетіспейді. Қазіргі таңда осындай орталықтардың саны екеу болғанымен, аталған мекемелерде орналасқан адам саны айтарлықтай көп. Науқасына қарамастан, кезекте тұрғандардың саны артып отырғандығы айтылды. Аталу қиыншылықпен бүгінде екінші топтағы мүгедек Юрий Жукалин туыстары ұшырасып жатыр. Жағдайды Ақбота Болатқызы баяндайды. Біздің арнамызға іліккен кейіпкеріміз Юрий Евгеньевич, өңіріміздің Зеленов ауданы Володар қаулының тумасы. Оның психоневрологиялық дертке шырағанына тура 6 жыл болған. Денсаулығынан дәурен кеткен соң оған екінші топтаға мүгедектігі беріліп, сот тарапы да оны қабілетсіз деп таныған. Тіпті сараптама құжаттары дертін дәлелдеп растаса керек. Ал қараусыз қалған қауқарсыз жанды қарауын алуға медициналық әлеуметтік мекеме болса, кезек санын алға тартып, оны қабылдаудан бас тартып келеді. Пакет документов собран для оформления. Интернет үйіне орналастыруға арналған құжаттар бәрі жинаулы. Тек сәуір айында ғана оны кезекке қойды. Кезек санында 196 адам бар. Осы уақытқа дейін жағдай қалай болады? 200 адам кезегін күтуіміз керек пе? Қазір науқас қаңырап, бір бөлмелі бос жатқан үйдің қабырғасында кәдуілгі қылмыскердей құлыппен қамаулы күн кешуде. Бұл жерде жарық атаулының жоқтығын айтпағанда баспана терезелерде тас қылып бітелген. Науқас дімкәс тіл қатпайды, естімейді, тіпті көрмейді де. Ал оның туыстарынан тамақпен дәрдермектерді әкеліп беруден басқа қайран жоқ. Его бросили, как собаку здесь заперли. Оны бұл жерге төрт аяқты мал құсатып, құлыптап, тастап кетті. Кеше терезені бұзып, тысқа шыққысы келді. Таңсәріден кешке дейін айқайлайды. Осы жағдайға орай арыз жазып, оны алып кетуін өтінгеніміз, бірақ нәтиже әзірге болмай тұр. Юрий Евгеньевичтің туыстарын айтуынша, оның туған қызы бар. Бірақ қызы да бірнеше себептерді айтып, сырт айналса керек. Сондықтан осындай күйде ұстауға мәжбүрміз дегенді айтады. Бүгінгі күні Жукалинді психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемеге орналастыру мүмкін болмай отыр. Жукалин Юрий Евгеньевич қазіргі күні психикалық денсаулық орталығында. Бұл кісі 2016 жылдың 6 сәуірінде бізге кезекке алынған медициналық әлеуметтік мекемеге орналастыру бойынша. Алайда алдағы уақытта Жукалиннің қазіргі жағдайы ескеріліп, мүмкіндік болған жағдайда психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесіне орналастыру мәселесі қаралатынын сізге мәлімдейміз. Аталған ауылдағы екінші топтаға мүгедегінің қазіргі жағдайынан тек сол ауылдың көршілері ғана емес, бөтінде елді мекеннің атқамінерлері де хабардар көрінеді. Бірақ кейіпкерімізге көрсетілер көмек атымен жоқ. Оған жеке оңалту бағдарламасы тек медициналық әлеуметтік мекеме арқылы әзірленген. Егер оның ауруы мүмкіндік бергенде, оған көмекші бөлінер еді. Бірақ жағдай мүлдем басқа. Сонымен, науқас жанды қазір қайда орналастыру мәселесі сол күйінде жауапсыз қалып отыр. Жағдай бұлай жалғаса берсе, оның келешегін елестету қиынның қиыны. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК Қырғайқа телеарнасы. Биыл Орал қаласында 1399 оқушы мектеп бітіргелі отыр. Бұл жөнінде білім бөлімі хабарлады. Қазіргі кезде түлектердің соңғы қоңырау салтанатына дайындығы басталып кеткен. Ең толқынысқа толы сәттердің қауіпсіз де жарқын өтуі үшін барлық шаралар ұйымдастырылады, дейді сала мамандары. 25 мамыр күні еліміздің барлық мектептерінде соңғы қоңыраудың сыңғыры естіліп, оқу жылы аяқталады. Қазір емтихан кестесі белгіленген. Сондай ақ оқушылар мен білім ордаларымен қоштасқалы отырған түлектердің осы салтанаттағы қауіпсіздігі алдын ала қамтамасыз етіліпті. 25 мамыр күні енді балалардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында әрбір мектептің өзінің жоспары құрылды. Көп мектептер қаладан тыс экскурсияларды, саяхаттарды жасайды. Бір қатар мектептер атамекен жазғы сауықтыру лагерге барады демалуға. Және қалалық Киров атындағы саябақта демалады.
Енді кейбір мектептер сабақ біткеннен кейін сол күні қайта мектептің ішіне де шараларды өткізетін болады. Биыл соңғы қоңырау салтанатына қала бойынша 37579 оқушы қатысса, оның ішінде 1399 жеткіншек мектептерінен түлеп ұшпақ. Түлектердің 76% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқалы отыр. Мен қазіргі таңда 11-ші сынып оқушысымын, 33-ші мектептің түлегімін, былайша айтқанда. Таңдау пәнім биология және ұбт-ға саналы күндер қалды, және барлығымыз осы түлектер барлығымыз дайындалып жатырмыз, барымыздың қолымыздан келгенше. Таңдау пәнім биология және хирург дәрігер болғым келеді, сол үшін дайындалып жатырмын қазіргі таңда. Көңіл күйім өте көтеріңкі, өткені мен біріншіден үлкен бір қадам бастап жатырмын. Мен университетке түсейін деп жатырмын, экзаменға дайындалып жатырмын, және де мен өте қуаныштымын. Бір жағынан мен өте қобалжудамын, өйткені мектеп бітіріп жатырмын, мұғалімдермен де қоштасқым келмейді. Қазақстан бойынша жас түлектердің алтын ұя мектептерімен, аяулы ұстаздарымен қоштасу рәсімі 17 маусым күні өтеді. Қазір осы кешке дайындық пысықталып, оқушылар қоштасу биін бір ырғақта орындауға машықтанып жатыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТРК Қырғайқы, телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.